Хабарымызды жалғастырамыз. Павлодарда полиция қызметкерлері аз қамтылған және толық емес отбасылардың пәтерлерін аралады. Рейдтік шараның мақсаты осы санаттағы отбасылардың қарауында өсіп жатқан балалардың жағдайымен танысу, ата-аналардың салғырттығына жол бермеу. Сондай-ақ жалдамалы пәтерлерде тексеріліп, онда кімдер тұратыны және пәтердің жалға берілуіндегі заңдылықтар анықталды. Учаскелік полиция мен кәмелеттік жасқа толмаған жасөспірімдер инспекторы қаланың әр мекенжайында толық емес отбасыларды аралап, балалардың құқығы бұзылмауын қадағалауда. Мәселен, оңтүстік полиция бөлімі аумағында 21 отбасы полиция департаментінің тіркеуінде тұр. Құқық бұзушылықтың алдын алу шарасы негізінде олардың әрқайсына бару көзделген. Нет, маленькая еще не ходит. Ең басты мақсат жасөспірімдердің жағдайын бақылау, ата-аналардың ішімдікке немесе басқа да әрекеттерге салынуы мүмкін. Сондықтан барлық пәтерлерді аралап, отбасылармен және олардың көршілерімен әңгіме жүргізу, түсіндірме шараларын атқару міндеттеледі. После поступления біз әдетте шағым болған жағдайда барамыз. Ал жедел алдын алу шарасы кезінде тіркеуде тұрған азаматтар орналасқан барлық пәтерлерге өзіміз барамыз. Олармен құқық бұзушылық және қылмыстарды болдырмау керектігі жөнінде түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Ящие у нас на учете. Мамандардың айтуынша, тіркеуде тұрған отбасылардың көпшілігі ішімдікке салынған, сондықтан бала тәрбиесімен мүлдем айналыспайды. Бұндай отбасылар білім және денсаулық сақтау басқармаларымен бірлесіп анықталады. Бақылау шаралары жыл бойы жүргізіліп, кейбір ата-аналар әкімшілік жауапкершілікке де тартылады. Ата-аналар мүлдем түзелмесе, оларды ата-ана құқығынан айыру мәселесі де қарастырылатын болады. Айта кетейік, полиция басқармасының солтүстік бөлімі 25 пәтер мен 4 жатақханада, оңтүстік бөлімі 21 мекенжай бойынша осындай тіркеудегі отбасыларды аралады. Ал жалдамалы пәтерлерді тексерген полиция қызметкерлері бірқатар заң бұзушылықтарды анықтаған. Пәтерлерді жалға берудің заңдылығын салық басқармасы тексеретін болады. Ал учаскелік полиция қызметкерлері күнделікті қадағалап отырады. Онда тұратын адамдарды тексереді. Жалдамалы пәтерлерді аралаған полиция қызметкерлері 174 ұсақ бұзушылық, 244 ішімдік пайдалану ережелерін бұзған үшін хаттама толтырған. Ал 410 адамның ешбір мекенжайда тіркелмегені анықталды. Жанасыл Серікбол, Аман Байымбет, Ертіс Ақпарат.